Сәлем-сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгін біз сіздермен ТЖБ 1.90-ның ТЖБ-сын талдайтын боламыз 9-шы сыныпқа. Видеоны көріп бастамас бұрын, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Және видео соңында, егер видео сіздерге ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдырып, мен қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сондай-ақ, бұл видеоны пайдалы болуы мүмкін адамдарға да жіберуге болады. Тағы бір сіздерге айтқым келіп тұрған жаңалық, сіздер жақын арада 1.90-ның демалысына шығасыздар, сол кезде ағылшын деңгейімді жақсартамын, грамматикалық тақырыптарды қайталағым келеді дейтін болсаңыздар, менің каналымда грамматика тақырыптарда сабақтар шығатын болады. Нөлден бастап грамматика плейлистінен көруге болады оны. Сол сабақтарды көріп, өздерің уақыттарыңызды пайдалы өткізіңіздер дегім келеді. Ал олай болса бастайық. Listening. Listen to the people introducing two different sports centers and choose correct gym which has. Екі адам әртүрлі спорт орталықтарын айтып, туралы айтып жатыр. Соларды тыңдаймыз және дұрыс жаңа спорт орталын таңдаймыз, иә? Қайсында бар? Мына нәрселер бар екен, иә? A good air conditioning system. Жақсы ауа айналу системасы, иә? Бұл бізде gym A-да бар екен. Dance classes. B сабақтары. Бұл бізде gym A-да бар екен. A shop. Дүкен. Бұл бізде gym B-да. A cafe. Кафе. Бұл gym A-да. A bigger gym with more machines. Үлкенрек жаңа спорт орталығы, иә, көбірек жаңа техникалармен. Gym B, martial arts classes, жаңа боевое искусство деп айтамыз, ғой, күрес сыныптары бізде gym B-да екен. Келесі reading. Read the text and identify in which paragraph AD the writer does these things. Мәтінді оқыңыз дейді, және қайсы параграфта автор мына нелерді жасайды дейді. Бір, establishes the emotional importance of baseball for fans. Бейсболдың жанкүйерлеріндегі эмоционалдық маңыздылығын айтады. The origins of baseball. Бейсболдың келіп шоу тарихы. Одан кейін тағы бір тапсырма. Match the headings 3-6 with the paragraphs AD. 3-тен 6-ға дейін берілген жаңағы параграфтың атауларын параграфтармен сәйкестендіріп шығуымыз керек екен. Енді бізде мәтін бойынша бір бізде би, бейсболдың жанкүйерлер үшін эмоционалдық маңыздылығын би параграфында айтады екен, және бейсболдың келіп шығу тарихын си параграфында айтады екен. Ал енді қалған атауларын сәйкестендірсек, бізде үшінші the rules of playing the game бұл D параграфының атауы болады, the facilities бұл C параграфының атауы болады, the changes happening to baseball бұл A параграфының атауы болады, және part of people's life бұл B параграфының атауы болу керек екен. Ал енді келесі writing. Choose one of the topics and write. Жазылым. Мына берілген бір тақырыпты таңдап жазуымыз керек, иә? Яғни, write an article to a newspaper describing the most popular hobby in Kazakhstan nowadays using appropriate grammar. Try to mention these questions. Біз жаңа газетаға мақала жазуымыз керек, иә? Қазақстандағы ең танымал хоббилер туралы, қазіргі таңдағы ең танымал хоббилер туралы дұрыс грамматиканы қолданамыз және мына сұрақтарға жауаптар қосып кетуіміз керек. What kind of hobby is very popular among younger generation in Kazakhstan? Жас адамдардың арасында қандай хобби танымал? Қазақстанда why is it important? Неге ол маңызды? Is your own hobby different from the most popular one? How? Why? Сенің хоббиің ең танымал хоббиден өзгеше ме? Неліктен? Қалай? Және екінші тақырып, write an article to a newspaper describing the recent sport Olympiad where Kazakhstan sportsmen participated in country or abroad using appropriate grammar. Try to mention these questions. Тағы да мақала жазуымыз керек газетке. Жақын арада Қазақстан қатысқан спорттық олимпиада туралы дұрыс грамматика қолданамыз және мына сұрақтарға жауаптар қосуымыз керек, иә?
What is this what is the Olympiad's focus? Олимпиаданың фокусы қандай болды? Я не туралы болды олимпиада. How did our sportsmen perform? Біздің спортсмендер қалай өнер көрсетті? Why is it important to participate in such events? Осындай жаңағы осындай олимпиадаларға неліктен қатысқан маңызды деген осындай сұрақтар екен. Мен екінші тақырыпқа алып олимпиада туралы жаздым. 2020 жылды Токиода өткен олимпиада туралы жаздым. Yeah, Kazakhstan at the 2020 Summer Olympics held in Tokyo from July 23 to August 8, 2021, represented by 93 athletes in 19 sports. Yeah, Kazakhstan 2020 жазғы олимпиадаларда Токиода өткен 23 шілдеден 8 тамыз аралығында 2021 жылы 93 атлет 19 спорт түрінде қатысты. At the opening ceremony of the games, the flag bearers of the Kazakhstan national team were boxer Қамшыбек Кумкабаев and track and field athlete Ольга Рыпакова. Қазақстан флагын сол кезде ашылу салтанатында боксер боксшы, белгілі боксшы Қамшыбек Кумкабаев және атлет Ольга Рыпакова алып шықты дейді. As a result of the games, Kazakhstan won 8 bronze medals. Ойының соңында Қазақстан 8 бронзалық медаль жеңіп алды дейді. Қола медаль. For the first time in the history of Kazakhstan's participation in the Summer Olympic Games, the delegation didn't earn a single gold or a single silver medal. Тарихта бірінші рет Қазақстанның олимпиадалық ойындарында қатысуының тарихында бірінші рет Қазақстан спортшылары бірде бір алтын немесе бірде бір күміс медаль жеңіп алған жоқ дейді. Olympic Games are a good way of improving relationship among countries and to show their strengths. Олимпиадалық ойындар елдердің арасындағы қарым-қатынасты жақсартудың бірден бір жолы және олардың күшін көрсетудің бірден бір жолы деп осындай мен мысал ретінде мақала жаздым екінші тақырыпқа. Келесі бізде speaking. Speaking-те бізде бірнеше карточкалар берілген. Соларда әр карточкада 4 сұрақ, әр сұраққа жауап жазуымыз керек. Досымызбен соны 2-3 талқылауымыз керек негізінде. Мен әр бір сұраққа жауап өзім мысал ретінде алып жаздым. Сіздер өздеріңіздің жаңағы хоббилеріңіз, немесе жақсы көретін істеріңіз туралы өзгертіп жазсаңыздар болады, немесе мүлдем басқаша етіп жазсаңыздар да болады. Бұл жай ғана мысал. Осындай мысал ретінде бердім. Соны қолдана отырып өздеріңіз идеялар алып жазсаңыздар болады. Осымен біздің бүгінгі ТЖБ талдауымыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болып жатыр деген үміттемін. Келесі жолдар кездескенше, see you next time. Bye-bye.